Қарақалпақстан Республикасы жоғарғы кеңесінің басылығы Муса Ерниязып, миманды республикамызға сапары менен құтылқылап, президентіміздің башылығында елімізде кіші бизнес әмже кесіптермелікті. Сыртел инвесторлары менен біргеслесуді рауажандыру, солай етіп, экономикалық потенциалымызды беккемлеу бойынша әмелге асырлып атырған кен көлемлі ләжларға тоқтап өтті. Бұйылғы жылдың өткен айлары дауымында аймақлық инвестициялық бағдарламатикарында республикамызға ұлыма бақасы 140,3 миллион ақш доллар мұғдарындағы тіккелей сыртел инвестициялар тартылды. Бұнда Кубла Корея менен түрлі тарауларда байланысларымыз жылдан жылға рауажанып бармақта. Республикамызда екі күн дауымында өткерілген халықаралық инвестициялық форум бұл байланысларымызды бұннан былайда бекемлеуге қызмет етеді. Өз кезегінде миман жылы жүзілік бенен қабыл еткені үшін өз міннеттаршылығын білдіріп, бұл жерде сырт елі инвесторларға жаратылған шарайатларға жоғары баға берді. Хәм Кубла Кореяда жетекші компаниялардың бірі болған Кариско ЛТД компаниясы тарапынан Беруни районында Лума бағасы 110 миллион ақш долларына тең болған цемент заводын құруды режелестіріп атырғалығын айтып өтті. Республикаңыздың табиғи ресурсларға бай екенлігі және инвесторларға жаратылған қолайлықлар біз үшін үлкен имканият. Қазіргі уақытта компаниямыздың Ташкент қаласында офисі бар. Келешекте Қарақалпақстанда да ашу ниетіндеміз. Алдағы режеміз Қарақалпақстанда цемент заводын құру. Себебі біз үйреніп шықтық, бұл құрылыс өніміне ішкі базарда да талап жоғары. Мақсатымыз ішкі һәм сыртқы базар үшін сапалы цемент іздеп шығару. Ісілермен сұхбатында өзіміз үшін де аймақтың рауждануына да үлес қосу. Бізді жақсы қарсы алғаны һәм қолдап-қуатлағаны үшін міннеттарымыз. Бүгін республикамызда әмелге асырылып атырған реформа һәм өзгерістер, ісілермелер һәм инвесторлардың үлкен идея һәм жойбарларды тұрмысқа енгізу үшін кең имканиятларды ашпақта. Сөйлесулер барысында бұл айрықша атап өтілер екен. Тең шеріклік мүнәсебетлердің әмелге асырылуына келісіп алынды.